Добрый день, с вами Диана Гулян. Многие считают, что моя визитная карточка – это мои глаза. Но я считаю, что моя визитная карточка – это мой язык. Чтобы убедиться в этом, послушайте одну историю. Из-под Костромы, из-под Костромщины шли четыре мужчины. Говорили про покупки, про крупу, да про подкрупки. Говорили, что купили полчетверти 4К чечевицы без червоточины. А все потому, куда ветерок, туда и умок. Хихоньки да хахоньки да ходишки, махоньки лежа пищи не добудешь. Вот у молодца только из золота, что пуговка ловца. Где работаю, там густо, в ленивом доме пусто. Пришел Прокоп, кипел укроп, ушел Прокоп, кипит укроп. Как при Прокопе кипел укроп, так и без Прокопа кипит укроп. Однако прыгаю дэнские скороговорки, словно караси на сковородке. Значит, мала не болтунья, зря болтала, что всех скороговорок не перескороговоришь, не перевыскороговоришь. Что корабли лавировали, да не вылавировали, а инженер нивелировали, да не вынивировали. Язык болтает, а голова не знает, голова усе не слукошка, а мозгу не крошки, по виду орел полмутетерев. Вот и послали Сеню с донесением, он доскакай, доскакал, да сегодня так рассказал. Рассказал, что Прокоп не варил свой укроп, а силу малаши всю сыротку из-под простокваши, да еще пирог с грибами. Чтоб держать язык за зубами, Прокоп-то держал, а Сеня все болтал, да и болтал, да и изрынул. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті, көсе көсеге неше көсе көрсетті, көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгілікке он көбелік келіп қонды. Он бүгілік он бүлік, он көбелік он бүлік кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыштау, абақ қодыраңдағыштау. Умартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқар қар бар, қырқар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке, шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңыл паштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын.